Әл-Фарабидің нақыл сөздері. Шын беріле қызықтаған нәрсе ғана адамның жүрегінен орын алады. Жүрек басты мүше. Мұны тәннің ешқандай басқа мүшесі билемейді. Бұдан кейін ми келеді. Бұл да басты мүше. Бірақ мұның үстемдігі бірінші емес. Ақыл парасат күші адамның ойлауына, пайымдауына, ғылым мен өнерді ұғынуына және жақсы қылық пен жаман қылықты айыруына көмектесетін күш. Өзгенің пікірін иемденіп кету надандық, һәм ниеті арам адамға лайығыз. Адамның басына қонған бақыттың тұрақты болуы жақсы мінез құлыққа байланысты. Мінез бен ақыл жарасса, адамгершілік ұтады.